Саламатсыздар. Эфирде Астарлы Ақиқат ток-шоуы. Туған анасы балаларынан бас тартып отыр. Ішкілікке салынған Қапиза Шумаева 9 ай құрсағында көтерген перзенттерін өз қолымен өзгеге тапсырмақшы. Экранға назар аударайық. Бұрында үлкен кісілер айтатын ғой. Күйеусіз тумаңдар, қиналып кетесіңдер деп. Қазір сол сөздер есіме түсіп жатыр. Сол рас екен. Қапиза Шумаеваның тағдыры талқан болғандай. Оның не үйі, не жұмысы, не күнделікті жейтін тамағы жоқ. Есесіне үш еркектен үш перзентті дүниеге әкелген. Іштегі күйікпен күресіп жүріп, ішімдікке де әуес болыпты. Мен сол сыр айтатын адам жоқ қой менде. Мен сол бутылкамен сырласам да. Тапқаны ашы судан артылмайтын ананың ендігі жоспары жағы ұстатарлық. Ол туған балаларынан бас тартып, оларды бөтен біреуге беріп жіберуді аңсайды. Бірақ олым шаршап кетті шын керек. Мен ішкенімді көріп кейгізді жылап жібереді. Бала туған сайын мен артқа қарай шегініп қаламда. Отырып қаламын, баламен ақшан бәрі соған шашылып кетеді, сол отырғаныма сол. Бір жыл, жарты жыл квартираның ақшасын төлеп ұстаймын да, сөйтіп бәрі кетеді сол жинаған тергенімнің бәрі. Ендеше студиямызға туған перзенттерін балалар үйіне тапсыра алмай жүрген Қапиза Шумаеваны шақырайық. Сәлеметсіз бе, көрілетіңіз. Қазір ғана сюжетте аңғарғанымыздай, сіз өзіңіздің туған балаларыңызды балалар үйіне өткізіп жібермекшісіз бе? Я сондай ойым бар негізі. Неге? Просто шашып кеттім мен үшін. Өзім жалғыз жүріп сол үш баланы. Ішкілікке салынғаныңыз рас па? Иә, рас. Қазір түріңізге қарасам, ішіп жүретін мас адамға ұқсамайсыз. Мен ұқсамаймын, бірақ ол бірден басталған жоқ. Ол 12 жыл болды Алматыда қаңғып жүргеніме по квартирам. Әлде осы бағдарламаға келем деп әдейі ішпедіңіз бе? Жоқ, кеше ішкем. Күнде ішем ғой. Үш балаңыз бар екен. Иә. Түрлері сүп сүйкімді. Әкелері қайда? Әкелері енді ол әкелері үш түрлі әкеден туылған. Әкелері жүр сол. Әкелері біле ме? Әкелері кіші қыздың әкесі алимент төлеп жүрген. Менде қолымда ақша болған кезде мен 100 мыңға адвокат жалдап, сөйтіп алимент 10 мың теңге төлеп жүрген, соңғы айда салған жоқ маған ақшаны. Ол біледі, қызын признавать еткен, мен айтқан бұған кезінде қызды алып кет деп, мен қиналып жатырмын, болды, мен бақпай-ақ қояйын, сенің қызың ғой, болды, мен саған бере салайын, мен тусамда. Десем, маған керек емес деді. Олдың әкесі, мысалы, жақында хабарластым, айттым, 14 жасқа толады, биыл ол, мен айттым, болды, 14 жасқа дейін жеткізіп бердім, енді ары қарай өзің бақсаң болады ғой, сен әкесісің ғой, десем. Ана тұтқаны ұлыма бердім, сөйтсе әкесі айтады, болды балам сен есей қапсың, болды арғара өзің бірдеңе өмір сүресің ғой дейді. Болды, мені көріңіз ба? Керек қымайды. Сол үшін әкелерінің жаны ашымаса, мен неге мен жаным ашуым керек? Мен жаным ашып тұр бірақ мен де сондай қатыгез болып кетіп бара жатырмын да. Ресми түрде ешқандай некеге тұрмағансыз, сонда сіз өзіңіз қалай туа бердіңіз? Енді мен абортқа қарсы адамын да. Көтеріп қаған кезде мен үшін мысалы аборт ол күнә. Мен ойладым, сол туа саған сол дұрыс. Ал балаларды таста ол күнә емес пе? Балаларды мен өзім ойымша мысалы талай передачаларды көрдім, мысалы бағдарламаларды. Тастанды балалар мысалы неге қоқысқа тастап жатады. Сол кезде мен өзім ойым, сен оданша баланы туда үкіметке бере сал. Үкіметке бер демекші, бардыңыз ғой балалар үйіне? Балалар үйіне мен хабарластым. Не дейді? Олар айтты, біз көшеден былай жайдан жай балаларды қабылдамаймыз. Ол үшін сізді ата-аналық құқығыңыздан айыру керек. Одан кейін органы опеки келеді. В общем, ол долгий процесс, сот өту керек. Үкімет демекші, ол соңғы инстанция шығар. Өзіңіздің туған туысыңыз, ата-анаңыз бар ма? Әкем қайтыс болып кеткен. Мен ол әкемді көрген жоқпын. Олар шешем екеуі ажырасып кеткен, мен 5 жаста болған кезде. Сізді анаңыз тәрбиеледі ме? Сонда анам өзі жалғыз басты ана болған. Біз, мен өзім 8 мектепте оқыған баламын, интернатта оқыған баламын. Сонда қараңыз, сізді анаңыз тастап кеткен жоқ, сізді бақты қақты.
Анаңыздың жасаған әрекеті сізге үлгі емес пе? Маған үлгі емес, өйткені мен анам өмір бойы бір баламен сол хатадан хатаға көшіп, 46 жасында сол аурудан көз жұмды. Балаларыңыз сіздің еркектеріңіз жөнінде біле ме? Үйге әкеле бересіз бе? Бір-екі рет сондай жағдай болды. Көзінше? Иә. Ұялмайсыз ба? Енді шыбаған адам ештеңеден ұялмайды меске дейін. Сіз деген ана өзіңіздің 62 тамырыңызды идіріп, 9 ай 9 жыл көтерген баланы мына республиканың бүкіл қарап отырған бағдарласына әкеп, бір үкімет үшін тапқан секілді бір затты бере салатын секілді қалай батыл айтып отырсыз? Мен соған сізге таң қалып отырмын. Қапиза, түпкі мақсатыңызды түсіндіріп өтіңізші. Неге сіз осындай қадамға барғыңыз келеді? Мен өзім ойым, балалар менімен тұрғанша, мен олар лучше сол қарындары тоқ, үш уақыт тамақтарын ішіп, бағанағы уақыттылы жуынып дегендей кішкене бұл условиясы бар жерде тұрса екен деймін. Балаларыңыздың қамын ойлап жатырмын дейсіз бе? Иә. Ал қымбат сарапшылар, сіздер қалай ойлайсыздар? Біздің кейіпкеріміз Қапиза өзінің туған перзенттерін балалар үйіне өткізбекші. Мұндағы ойы не? Ол өзін ойлап тұр ма, балаларын ойлап тұр ма шын мәнінде? Енді мына жерде артымызда қараңыз, қанша аналар отыр. Балаларыңызды балалар үйіне өткізер ме едіңіз? Басқа не дейін? Басқа не дейін? Рахмет, Бақтастан қызы, сіз Қапиза анамыздың үйінде болып қайттыңыз ғой. Балаларды өз көзіңізбен көрдіңіз. Қазір экранға назар аударып көрермендерге де көрсетейік, одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Балалар осы жалдамалы пәтерде адам төзгісіз жағдайда өмір сүріп жатыр. Қолқаны қабатын дымқыл істен денсаулықтары сыр бере бастаған. Қарындастарына бас көз болып жүрген Бористің сабаққа бармағанына да біраз уақыт болыпты. Ал 8 жастағы Жасмин әлі күнге дейін мектеп табалдырығын аттамаған. Кенжесі Айлин де балабақшаның не екенін білмей өсіп келеді. Психолог Бақтастан қызының пікірінше, дәл қазір бүлдіршіндерді анасынан айыруға болмайды. Балалар үйіне қазір балаларды соқпастыққа көп тәрбиелеп жібереді. Енді оны жақсы жақтарда бар, материалдық жағынан жақсы болады, тамақтары тоқ жүреді, киімдері жақсы бүтін жүреді, мектепке уағымен барады. Бірақ ондай жағы тоқ болғанмен балаларда психологиялық бір өкпе наз қалып қалады ішінде. Сондықтан бұл өзінің отбасымен бірге болған дұрыс па деп мен ойлаймын, қандай жағдай болса да. Шумаевтар отбасының ауыр тағдырын көзімен көрген Бақтастан қызы психологиялық көмек беру үшін балаларды өз орталығына алып кетті. Поехали. Бақытқан, сізге көп-көп рахмет. Енді қазір балалардың қал жағдайы қалай? Алғаш сіз кездескенде не деді? Қазір өзгерістер бар ма? Балаларды кездестіргенде енді өте ауыр болды. Жаңа үй жағдайын, условиясын өздеріңіз көріп отырсыздар, мамасының жағдайын, мамасымен де сөйлестік. Біраз әрине балалардың қарапайым жаңағы тамақ ішетін жерлері, жататын жерлері, сабақ оқитын жерлерін ондай дүниелер мүлдем болмады. Жоқ десе де болады, жаңа көріп тұрсыздар ғой өздеріңіз. Сондықтан анасының айтуы бойынша жаңа балалармен сөйлесіп, біраз сурет салып, олармен әңгімелесіп жөндеткенде балалардың барлығы анасымен бір отбасында болғанды қалады. Қаншама мадақ сөздері айтылып жатыр Борис туралы әсіресе. Олар сізді жақсы көреді, ал сіз ше? Енді мен де балаларды жақсы көрем, бірақ мен шаршап кеттім, мен шыны керек. Қалай ана баладан шаршайды? Қалай бала ана баладан шаршайды? Мен соны түсінбей отырмын сенен. Сен өмірге не үшін әкелдің оларды?
Мен негізі соларды оңай алып келген жоқпын. Түсінемін. Үшеуіне де мен кесілдім, кесірева болып. Мен де кесірева мен босанған балаларымды. Мен де жалғыз басты анамын. Мен де бір бала емес, 16 балам бар. Мен асырап алғам. Қапизаны сергелденге салған сыра оны санадан да адастырайын дегендей, ана қара басының қамы үшін қара көздерін бөтеннің қолына қиып тастап кетпек. Жарнамадан кейін жалғастырамыз. Балаларыңызды балалар үйіне өткізіп жіберсеңіз, олар анасыз қалай күн көреді деп ойлайсыз? Мынандай условияда тұрғанша, мен өзім ойым өте сол үкіметтің условиясымен тұрса екен. Сау балаларды тастаймын деп отыр. Қалай жүрегіңіз тас боқпаған ба сіздер? Мұны біз сау болмасақ та барлығымыз тату тәттіміз. Үйде 16 бала бар. Білмеймін, қалай балаларды тастаймын деп отырсыз сіз? Қалай ол? Тек бір есіктің алдына бір өзі күшігін, иттің күшігінде біреуге маған берші десе қимайсың ғой, ой тек деген сияқты. Ойбай, масқара. Ашы судың арбауына түскен Қапиза Шумаеваға балалары масыл болғандай. Сондықтан ол ұл қыздарын мемлекеттің қарауында қалдырғысы келеді. Алайда туған анасына керек болмаған білдіршіндерді балалар үйі де қабылдамай қойған. Бұл Астарлаққа ток-шоуы және біз жалғастырамыз. Балаларыңызды балалар үйіне өткізіп жіберсеңіз, олар анасыз қалай күн көреді деп ойлайсыз? Енді олар мынандай условияда тұрғанша, мен өзім ойым лучше сол үкіметтің условиясымен тұрса екен, деймін да. Ол жерде жақсы болады деп ойлайсыз ба? Бәрі дұрыс, қарны тоқ, қайғысы жоқ, өлегі көк. Балалар кішкентай ғой, үйреніп кетеді ғой. Үйреніп кетеді дейсіз бе? Мына өмірде мына қазақтың сөзі бар. Әке жетім, гүл жетім, шеше жетім, шер жетім дейді. Өмір бақи шер болады оның жүрегі. Сен соны түсініп отырсың ба? Сен неге сол тиген туған балалардың әкелеріменен өмір сүріп отбасы құрып кете алмадың? Енді олар өздері үйленгісі келмесе, мен насильно оларды үйлендірмеймін ғой өзіме. Ал қандай сезім болмаса, неге оның қойына кірдің? Мен соны түсінбеймін. Неге өмірге баланы әкеп, мынандай тарыдай шашып тастап, оларды жылатып, балалар үйіне өткізем деу. Мына аналық жүректі кішкене оятшы, мен сенен сұранамын. Аналық жүректі оят. Сен өз өзіңе ой. Ал қазір сөз салып жүргендер бар ма? Сезім жоқ па сенде мүлдем? Сезім емес. Мен просто өмірден түсінгенім, ер кісілер 90% жауапсыз десек болады, мысалы. Ол үшін әкелері, әйел адам жауапты болу керек барлығына. Әкелері жаны ашымаса, мен әйел зат ретінде жаным ашып келді осы уақытқа дейін. Енді мен тура сол еркектер сияқты ойланатын болдым. Сөзін сүйектен өткізе алады деген сеніммен ананың аялы алақанының жылуын ешқашанда сезініп көрмеген кейіпкерлеріміз бар. Бүгін студиямызға келіп отыр Самат, Индира және Гүлдана. Қарсы алыңыздар. Сәлеметсіздер ме, Самат? Енді Қапизаның әңгімесін студиямыздың сыртында тұрып естіген шығарсың. Иә. Не айтқың келеді? Мен 19 жыл балалар үйінде өстім. Осы уақытқа дейін шыны керек ананың жылуын көрмеген адам былайша. Сонда балалар үйіне кім сені апарып тастады? Бөтен адам емес, әлбетте анам ғой. 19 жыл бойы келмеді ме? Бір рет келген, есі чесіне ол 4-ші сыныпта, иә. Шатаспасам, 4-ші сыныпта. Балалар үйіне өткізген кезде сенің жасың нешеде болды? Балалар үйінде өткізіп тастағанда, есі чесіне айтқанда 6 айлық шығар. 6 айлық? Иә, 6 айлық немесе 1 жас аралығы. Индира, сізде балалар үйінде өстіңіз бе? Мен балалар үйінде емес, ата әжемнің қолында өскем. Ата әжем бағып қақты 2 айлығымнан. Ата әжең әкеңнің? Иә. Ал туған анаң? Туған анам негізі әкем мені тартып алып, туған анам апама апарып берді қолына. Анасы қайтыс болды деді. Негізі анам қайтыс болмаған. Мен өсе келе іздегім келетін, көруім келетін анамды. Сөйтіп 20 жасымда өзім іздеп бардым анамды. Анам ондай ешнәрсе етпесе де, көмектеспесе де, әлі көмектеспейді, былай араласпаймыз.
өзімнің бір қызым бар, тәрбиелеп отқан. Сен анаңды кешірдің бе? Көрген кезде. Кешіресің ғой, кешірмей қайда барасың? Гүлдана. Мен де анамның анасының қолында өскенмін, әжем, нағаш әжемнің қолында. Кішкентай кезімде анам мен әкем. Әкемді былай ЗАГС арқылы олар бәрі әлі де ЗАГС түрінде, заңды жүзінде, мен негізі әке шешесі бар баламын жан жүзінде. Бірақ ол кісілерді ешқашан көрмегем. Әкемді мен кішкентай кезімнен танымаймын, өмірі көрмегем. Туыстарында ол кісілер де мен іздемеген. Анамды ең соңғы рет, өтірік айтпасам, 6 жасымда көрдім. Қазір жасың қаншада? Қазір жасым 24-те. Одан кейін анамды көрмедім. Бірақ соңғы кезде анам келген кезде мен бірінші сыныпқа барғаным. Ол кісі тоже ішкілікке салынып, әжемнің қолына тастап кетті. Содан бері әжемнің қолында өстім. Мен де қазір жалғыз бастанам, қолымда тәрбиелеп отқан 1,5 жаста ұлым бар. Мен біреу қинаса да, қанша қиыншылық көрсем де, мен баламды ешкімге бермеймін. Мысалы, балалар үйіне мен әлбетте әлі күнге дейін барам. Ол жерде директорлермен сөйлесем жаңағы. Сонда айтады, бұл жерге 90% әлі алып келіп жатқан аналардың бір сөзі бар дейді, уақытша дейді. Уақытша. Уақытша дейді. Есте сақтаңыздар, ол жерде 19 жыл болдым дедім ғой. 19 жылда өз баласын, өзін анасы алып кеткен мен көрмедім. Қапиза, ал сіз балаларсыз өміріңізді қалай елестетесіз? Не істейсіз сонда? Мен негізім мына жігіт айтқандай, уақытша өткізейін деген. Уақытша? Бірақ, иә, уақытша. Бірақ, мына мемлекеттік балалар үйлер, олар уақытша қабылдамайды. Олар тек қана или сен бас тартуың керексің, уақытша деген алу деген жоқ. Сіздің ұлыңыз Борис қазір жасы 13-те. Есейіп қалған. Сіздің шешіміңіз туралы біледі ме? Біледі. Борис'тің анасына не айтқан бірге тыңдайықшы. Экранға назар аударыңыздар. Борис, Жасмин, Айлин күн сайын осылай терезеге телміріп жол тосады. Ашқұрсақ балалардың тілегі тамақ емес, аналарының теңселмей келуі. Себебі мас болса, көршілермен ағит көгит болып, жұрттың мазасын қашыратын әдеті бар. Айқай шуы мен ұрыс керістің ортасында өскен бүлдіршіндер бұған өздерін кінәлі көреді. Қапизаның қиналмауы үшін олар бәріне дайын. Олар үйіне бар десе барасың ба, жүріп жатса? Керек болса баралым. Неге? Қиналып кеттім әлі мына өмірде. Көріп тұрмын, қалай мамам қиналып тұр. Сіз Бориспен сұхбаттастыңыз ғой. Қазір айтып тұрғаны шын ба? Бориспен де әңгімелестім, Айлинмен де, Жасминмен де, олардың мамасымен де отбасында болды, жаңа айтып отыр қой. Енді Борис жалпы тағы да қайталайды, өте жақсы бала, егер оны бағыттаса. Бірақ жаңағы айтып жатқанын барлығы оған жаңа невыходный положение дейміз ғой, невыходный положение болып жатқасын айтқан. Ал тереңірек кеп сөйлесіп, жаңағы терең жүрегіне эмоционалдық ар жағына үңілетін болсаң, ол әрине өзінің бірге отбасымен, екі қарындасымен, анасымен болғысы келеді. Бала байлық, бірақ Қапиза Шумаева үшін ұл мен қыздың құны көк тиын секілді. Тапқан таянған ішімдікке жұмсайтын ол, балаларын бағып алар, біреу табылар деген үмітте. Шағын жарнамадан кейін жалғастырамыз. Бар байлығың да, жетістігің де осы ұрпақтарың. Осы байлықтан қаз ажырасаң, бәтті өмір бақи тек қана қараңғы түнге кірес аржағына тозағы бар. Райыңыздан қайттыңыз ба? Шешіміңізді өзгерттіңіз бе? Баланың көңілі анадан, ананың көңілі далада ма? Тағдыр тәлкегіне түскен бүгінгі кейіпкеріміз туған ұл қызын балалар үйіне тапсырмақшы. Оның мұндай қадамға баруына ішкілік пен жоқшылық себеп. Экранға назар аударайық. Әлем бойынша ішімдікті көп ішетін елдердің ішінде Қазақстан 34-ші орынды ешкімге берер емес. Ал Орта Азия мемлекеттері арасында тіпті көш бастап тұр. Жан басына шаққанда әрбір қазақстандық жылына 12 литр алкогольмен ағзасын улайды. За мою жизнь. Давай.
Ни один мужчина меня не поцеловал в щечку. У меня муж умер. Дети? У меня детей нет вообще. Одна осталась, родная мать. Я пью неделя. Неделя? Ага. Да? Я отдыхаю. Как зовут тебя? Меня зовут Изабелла. Бүгінгі қоғамда арақты атасынан қалған аста ішіп, сыраны судай сімретін сылқымдар көбейіп барады. Қазірдің өзінде елімізде ішімдікке салынған 30 мыңнан астам әйел бар. На улице обитаем, до подъезда ночуем. Сіз күніне қанша ішесіз енді? Сұрады дейсіз. Айтып ғой, бір ящик тішкенде этиловый спиртке мөлшерлемемен мөлшегенде бір бутылка арақ қой күніне, бірақ пивомен. Бөтелкелестеріңіз көп пе? Жоқ, мен ішсем, мен жалғыз ғана ішсем. Үйде отырып өзім. Балаларыңыз не дейді сонда сіз ішіп отырған кезде? Айтатын шығар, анашым қойшы, ішпей ақ қойыңызшы деп. Енді кішкентайлар оқпайды, екі қыз. Бірақ олым біледі, өйткені мен олыма айтып отырам. Сен де осылай ішіп кетпе, өшкен кезде. Бұл зиян, болмайды деп ақылымды айтып тұрамын. Ішімдік ішкеннен кейін бір қылық шығарасыз ба? Ерсі қылық. Төбелеске құмар болып кетеді, біреулер бас ұйықтай салады. Сіз қандайсыз? Мен сол төбелеске құмар, агрессивный болып кетем. Балаларыңыз ұрасыз ба? Енді ондай кездер болды. Бізде қазір нарколог маман отыр, шын айтқан кезде сыраға деген тәуелділік ол үлкен бір індет деп жатады. Әсіресе әйелдер егер ішетін болса, олардың маскүнемдіктен айырылуы мүмкін бе? Наш главный герой Хафиза говорит о том, что, естественно, все это зависит от человека. В первую очередь, от нее самой. Она сама это прекрасно понимает. И видите, дело в том, что то, что сейчас происходит, вместе, ну, то, что она говорит сейчас, и то, что какие-то речи, возможно, поражают людей, возможно, это связано с развитием болезни. Потому что с болезнью вместе идет деградация личности, алкогольная деградация, уплощение личности. Қатты қиналған кезіңізде балаларыңызды пайдаланып, елден ақша сұраған кездеріңіз болды ма? Ондай кездер болған жоқ, бірақ балалар кір, мынандай алба-жұлба боп жүргенде, бірет сондай бір случай болды, магнумға оларды жолдың шетінде тастап кеттім да, магнумға кіріп шығайын деп. Сөйтіп шықсам, олым айтады, мама, бұраға өтіп баратырып бізге 200 теңге берді дейді. Сон бұраға бізге жүрсендерді асханаға апарып тамақтандырайын деген сондай случайлар болды. Енді бұл жағдайда жаңағыдай балалар үйіне қабылдамай емес, ол жер қабылдайды. Сіздер мына әкімдіктің жанында құрылған қорғаныш және қамқоршы деген орган бар. Соларға өтініш беріп, мысалы, сіз балаңызды қазір уақытта уақытша, мысалы, айтып отырсыз, өзіңізді уақытша қалдыруға бір әрекет жасап жатырмын деп. Уақытша болғанда ол белгілі бір мерзімді бірден жазып қоюға тиісті ме? Енді қазір, мысалы, сіз өзіңіз жұмыс жасамасаңыз, асырау мүмкіншілігіңіз болмаса, немесе жаңа емделетін жағдай мүмкіншіліктер болатынса, ондай жағдайда уақытша қалдыруға болады ол жерге. Қапиза, қазір балаларыңыз біздің студиямызға келді. Оларды осында шығаруға өзіңіздің рұқсатыңыз бересіз бе? Берем. Ендеше Борис, Жасмин және Айлинді ду қол қошеметпен ортаға шақырамыз. Сәлем, Борис. Сәлем, отыра қойыңдар. Бұл Жасмин ғой. Бұл біздің кішкентай Айлин. Сендер қолдарыңа бір бұйымтайды көтеріп келген сияқтысыңдар ғой, Борис? Бұл не? Қане, көрсетейікші. Қандай әдемі сурет? Борис, айтып берші, бұл не сурет? Кім үшін салдың? Микрофон ұстасаң өзің. Айта ғой. Мен өз болашақ үйімді салдым. Әдемі, бұл үйде кіммен бірге тұрғын келеді? Өз отбасыммен тұрғым келеді. Анаңда осында тұрады ма? Иә. Yeah. Жақсы. Өзің отбасыңды қалай елестетесің? Қанша балаң болады? 2-3. Керемет. Ал өскенде кім болғың келеді? Өскенде білмеймін. Кім болғым келеді? Бар байлығың да, жетістігің де осы ұрпақтарың. Осы байлықтан қаз ажырасаң, бәтті өмір бақи тек қана қараңғы түнге кіресіз, ар жағына тозағы бар. Осы байлықтан арзамаңыз, осы сіздің бақытыңыз да, байлығыңыз да. Оғасы саңыз, одайды.
Мен мынандай білмеймін, мынандай азаматтарды білемін. Зәулім-зәулім сарайда тұрады. Үш этажды үйде тұрады. Бірақ осындай байлығы жоқ та. Осындай бақыты жоқ. Мына бала қандай ақылды бала. Мына бала қазір бір 10 жылдың ішінде мен сізге айтайын, үлкен азамат болады. Он жыл шыдадыңыз ба? 10 жыл шыдап көріңізші. Менің айтқан сөзім тура келмесе, кел бетіме түкіресіз. Бала түсініп тұр, мені ана ертең тастайды деп. Ол жерде шыны керек, мен білмеймін, не айтарым білмеймін. Ертең бала өсет, қатыгез болады, анасы келет, мен айтып отыр, шетелден келем деп отыр. Анасына айтады, все, до свидания дейді. Потом что бала полный опекунса, үкімет алған. Үкімет оны асырады, үкімет барлығын істеп берді. Бала ішіңе мұқтаж емес. Ертең өскен соң, бала анасын мейірімділігіне де мұқтаж болмайды. Ол өскен соң, ал қазір бірақ мұқтаж. Себебі бала кішкентай. Борис, барлық балалар ойыншықтар жақсы көреді, сыйлық алғанды жақсы көреді. Сіздер де жақсы көретін шығарсыздар, иә? Иә. Әсіресе, егер сенің ақшаң көп болатын болса, онда мынау қарындастарыңа не алып беретін едің? Қарындастарыма куклалар, посудкалар, жаңа әдемі көйлектер сатып алатын едім. Ал қазір сендерді көріп, сендерге сыйлық жасағысы келген жаны жомарт азаматтар бар. Қазір солардың сыйлығын қабыл алайықшы. Ендеше ортамызға өжет мұқтаж жандар қайырымдылық қорының өкілдерін шақырсақ. Бүгін кішкентай бүлдіршіндерімізге өзінің сый-сияпатын жасап келіпті. Қол шапалағымызды аямайық. Сәлеметсіз бе аға. Мінекей балаларға сый-сияпат. Бүлдіршіндер аналарынан бөлек өмір сүруге дайын ба? Олар балалар үйін қалай елестетеді? Шағын жарнамадан кейін білетін боламыз. Папиза Шумаеваның екі таңдауы бар. Бірі ұл қызын бөтеннің қолына беріп, жападан жалғыз қалу. Екіншісі тағдырдың қатал қыспағына қарсы шығып, қайтсе де балалармен бірге болу. Кейіпкеріміз қандай таңдау жасайды? Дәл қазір білетін боламыз. 13 баланың анасы атанған Зүлфия Төленова Тараз қаласында тұрады. Сүйікті жарынан жалғыз ұлды өмірге әкелген аяулана өзгенің 12 перзентін бауырына басып отыр. Айтуынша, қазіргі қоғамда қатыгез келіншектер көбейген, мүгедек сәбиін көшеге қалдырғаны былай тұрсын, сау перзентін сылтау тауып, балалар үйіне тастап кетіп жатыр, дейді. Ата-аналар бар, балалар да бар. Ата-аналар асырауға шамамыз келмейді деп әкеп тастап жатқан ата-аналар да бар. 2006 жылдан бері осы жұмыспен айналсам балаларменен. Біргеміз, бір үйдеміз, бір семьяда. Бір отбасы болып, бір дастарханда тамақ ішіп, бәріміз бақытты өмір сүріп жатырмыз. Зүлфия ханым, көп рахмет сізге. Мынау жасап жатқан жұмысыңызға, қайырымдылығыңызға. Сіз бүгін жалғыз өзіңіз келген жоқсыз ғой, иә? Әрине, мен балаларым. Қарасам, студияда сіздің балаларыңыз отыр ғой. Кәнекей, ұлдарыңызды осында шақырайықшы ондай болса. Болады ма? Кәнекей, жүріңіздер. Сіздермен де танысайық. Атың кім сенің? Нұрбол. Нұрбол. Сіздің атыңыз? Yes. Леспек. Леспек. Сонда барлықтарыңыз қазір бірге тату-тәтті өмір сүріп жатырсыздар ма? Енді мынау Леспек деп айтып отырғаны, енді ұлтымыз ашық, мына адамнан, Құдайдан жасырмаған адамнан жасырмаймын, әрине ұлты орыс ұлымның. Сүндеттетіп мұсылмандыққа кіргізгеннен кейін азан айтып құланы Леспек деп ат қойдым. Леспек болып артынан лесіп, балаларым мінге лесіп жүр. Аға қазір колледжде оқиды. Автоэлектрик өз таңдаған мамандығы бойынша мінекей озат оқушы. Леспек, айтып берші, қалай тұрып жатырсыздар? Қанша ағаң бар, інің бар, қарындасың бар? Қалай тұрып жатқанда, мен де кішкентай кезімде мен де жетімдер үйіне әкеп тастаған. Ол жақта 12 жасымда дейін тәрбиеледім. Мына 12 жасымда, мына қазір мама десем қиын болады, анашым. Мен 12 жасымда алдым. Басында енді оңай болған жоқ. Басында қиыншылықтар болды. 1-2 жылдай қиналып жүрдім. Қазір мысалға мен күнде азаннан кешке дейін сабақта болам.
кешке келемді мұналардың барлығынан беттерінен құшақтап сүйем. Онсыз мен сүймей ұйықтап қаламай мен. Вообще, білмеймін, сау баланы, сау балаларды тастаймын деп отыр. Қалай жүрегін тас болып қалған ба сіздердің? Мұны біз сау болмасақ та барлығымыз тату тәттіміз. Үйде 16 бала бар. Білмеймін, қалай балаларды тастаймын деп отырсыз сіз. Беспек, айтып жерші, жылама жаным. Сенің жан айқайыңды еститін шығар анамыз Қапиза бүгін. Егер мынау бүлдіршіндер сіздердің шаңырақтарыңызға келетін болса, қалай қарайсыңдар? Біз қарсы аламыз әрине. Кеме демейміз, келсін. Біз болашақта анам жанында жүретін болсам мен, бұдан да көп балаларды алуға көмектесем мен. Мынандай бал жетімдер үйі жабылып, мысалы айтты бағана, шаршап кеттім дейді. Үйсіп шаршап балаларын жетімдер үйіне өткізіп атса, кейін өсіп атқан қыз балаларымыз не болады? Барлығы шаршадым деп ішімдікке салынып, балалардың барлығын үйсіп тастай болса, мына қазақ халқы не болады вообще? Рахмет жаным, Беспек. Зүлфия ханым, 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін қояйықшы. Біздің Қапиза кейіпкеріміз, анамыз баласынан бас тартып отырса, сіз балаларды қабылдауға дайынсыз ба? Дайынмын. Алып кетесіз ғой? Алып кетемін. Алып кетуге мен дайынмын. Келіп, балаларымды көріп тұрамын. Перзенттерімді кеп көріп тұрамын. Қолыма түскен күлшемді бөліп беріп тұрамын десең, есіңім ашық. Анасымен бірге алып кетуші? Бірге барам десең, жүр. Мен сол жерде үлкен басшылыққа барып, мен сені жұмысқа орналастырайын. Балаларыммен бірге, менімен бірге тұр. Менің бауырым бол, менің бір сіңілім бол. Мінекей, Зүлфия ханым өзі айтып жатыр. Сіз бас тартып жатсаңыз, бейкүнә бөбектерді таразға алып кетуге дайын. Тіпті сізді бірге алып кетуге де дайын болып отыр. Әлде де ойлан. Осы бағдарламада райыңыздан қайттыңыз ба? Шешіміңізді өзгерттіңіз бе? Жоқ, егер мен жұмысқа орналасатын болсам, мен өткізбесем де болады. Зарплаттан болса, пәтер ақын төле алатын халде болса, мен өткізбеуге болады маған. Бірақ балалар и так қараусыз, сіз мен басты проблемамды түсінбеген шығарсыздар әлі. Мен 12 жыл бойы сүйреп келе атырым, сүйреп келе атырған жоқпын. Бас тартып тұрған жоқпын, оны мен тастайым десем, баяғыда тастап керер едім. Енді сізге ұсыныс жасап тұр, баланы маған бер, немесе менімен бірге жүр деп тұр ғой. Сол сұраққа жауап беріңізші. Бересіз бе? Кетесіз бе бірге? Не кедергі болып тұр енді баруға? Мен кете алмаймын, бірден айта аламын. Қаласыз, Алматыда қаласыз? Иә. Балаларды беруге дайынсыз ба? Балаларды негізі беруге дайынмын. Егер қазір жағдайым түзілмесе, мен беруге дайынмын. Анан кетемін дейді. Сен бас көз болып, нау екі қарындасыңа қарап қаласың ба? Әрине қарап қаламын, олар менің ең жақын. Ал анаңа кетуге рұқсат бересің бе? Шетелге барып келсін, жұмыс істеймін дейді. Қазір ақша керек болып тұр ғой. Ақша керек қой. Иә, керек. Сіз қалай түсінбейсіздер? Мен бұларға бар ғой. Бұлар өседі. Мен егер оларға бір үй сатып алып бермесем, жер телімін босады, бұларда тура мен сияқты қаңғиды бұлар. Әрине, мен сіздің жоқ деп айтқаныңызды қалаймын. Балаларымды ешкімге бермеймін дегеніңізді қалаймын. Бірақ балаларыңыз үшін де қатты алаңдап тұрмын. Тұрған жеріңізді көрдік. Егер берем дейтін болсаңыз, қолхат жазып беріңіз де, балаларыңызды тап қазір осы студиядан Зүлфия ханым алып кетеді таразға. Сіз сонда үш баланы берсеңіз, қазір жүрегіңіз ауырады деп ойламайсыз ба? Жоқ, мен жүрегім не үшін ауыру керек? Осындай условияда тұрсын ба балалар? Жоқ, мен соны түсінбеймін. Сіз қараңыз қазір, егер сіз қазір... Сонда мені ғана шөгіп жатсыздар, әкелерің сонда біреуіңізде сол әке... Ер адамның жауапкершілігін түсірген жоқсыз. Әкелерінің өзіңіз айтпайсыз ба? Әкелерін айтып беремін бүкіл Қазақстан есін. Міне, мынанікі Нұрғалиев Ернұр Булатханович, 75-ші жылғы 01-01-1975. Жаркентте тұрады, Жансугурова 96, мынанікі Каримов Махамат Елшанович 87 жылы туылған 28 августе, мынанікі Джапаров Камил деген жетігенде, мысалы туысқандары Жампейсова 61 ма, білмеймін сол жерде. Сол жерде туысқандары тұрады мысалы, көрсін бәрі. Мен айтып отырмын сізге, егер шын осы балаларды өзімде сақтап қалам, осы балаларым болашағын алаңдайым, осы қолыма алам дейтін болсаң, біз жан жағына көмектесеміз сізге. Тегін көмектесіп, жаңа әкелікті танытып, жаңа баланы үймен қамтамасыз жасау жағынан да біз сотқа беріп, ол әкесіне де міндеттетемін. Қапиза, сонымен тоқтерін айтыңызшы. Ол жағын бәрін көмектесеміз. Сіз біздің бағдарламамызға келгендегі басты уәжіңіз
балалар үйіне өткізіп беріңдерші деген едіңіз. Бірақ біз шын айтқан кезде райыңыздан қайтарғымыз келді. Сондықтан да бүгінгі сарапшылар келіп отыр, қонақтарымыз келіп отыр. Барлығының да асыл мұраты сіздің райыңыздан қайтару. Балалар анасымен бірге болсын деген тілекпен ниет. Сіз қазір бұл жерде әкесіне өкпелі отырсыз, балаларының әкелеріне өкпелі отырып, мына балалардан ұшалайын деп отырсыз. Лайыр отырсыз. Соларға өкпелеп, неге ол бақпайды, мен неге бағуым керек дейсіз. Сіз анасыз, әке деген ол жездеде аяқ дейді оның несі, жақсылығы. Сіз деген ана болғаннан кейін ішіңнен шыққан бала 9 ай 9 күн көтергеннен кейін ол кішкене сіздің бүйрегіңіз бұрып тұру керек қой балаларға деген. Хафиза, балаларыңызбен бірге барасыз ба? Жоқ, бірге бармаймын. Ендеше балаларыңызды тап қазір Зүлфия ханымның қолына тапсыруға дайынсыз ба? Е. Дайындым сізді. Бәрі заңды болу үшін сіз қазір қолхат жазып беріңіз. Өйткені өз еркіңізбен балаларымды Зүлфия ханымға табыстап жатырмын деп. Солай ғой, заң тұрғысында солай емес пе? Қолхат жазып беруге міндетті ме? Қолхат жазып беру керек. Ендеше студиямызға бір ақ парақ және қаламсап алып келіп берсе біздің редакторларымыз. Рахмет. Қапиза, Сангер мырза, көмектесесіз бе, не жазылуы керек? Жанында тұрып, не жазылуы керектігін айқындап айтып берсеңіз. Зүлфия ханым, сіз жақындасаңыз, аты жөніңіз, тегіңіздің барлығы да дұрыс жазылуы үшін. Өзім фамилия, имя, отчество полностью. Бұл суретті не үшін алып келдің, айтып берші маған? Өйткені мен өз отбасымды жақсы көремін. Балаларым. Бұл суретте кім? Ол жерде мен, қарындастарым және анам. Сондай көңіл күйде отырмын да қалай ол? Тек бір есіктің алдына бір өзі күшік иттің күшігінде біреуге маған берші десе қимайсың ғой, ой тегі деген секілді, ойбай масқара. Сіз қанша уақытқа мысалы мөлшерлерін көрсете аласыздар ма? Зүлфия ханым, ең басы үш баланы ажыратпайсыз ғой, ажыратпай. Бірге болады ғой. Әрине, бала шағаның қасында бірге бір отбасында. Жағдайым 6 айдың ішінде. Жататын жері, өзінесі, керуеті табылады ғой. Табылады. Егер қиын болып жатса, көмек керек болып жатса, бізге хабарласыңыз. Қазіргі таңда сізді миллиондаған көрермендер көріп отыр. Менің ойымша жаны жомарт жандар аз емес. Сіздерге де бұл балаларға көмек беруге дайын. Өмірге бір қозы келсе, бір жусатын артық келеді дейді. Мүмкін осы балалардың нәсібесі мен бала шағамен қосылып тұрған шығар. Осының әке шешелері, аталары, әжелері бар болса, кішкене жүректері оянатын шығар. Мен Шумаева Қапиза Дүйсенбай қызы, өзімнің балаларым, яғни Шумаев Борис Нұрханұлы 8 июль 2005 жылы туылған, Шумаева Жасмин Нұрхан қызы 11 тамызда 2011 жылы туылған, Шумаева Айлин 5 мамырда 2015 жылы туылған, Түленова Зүлфия Сәттімбек қызы, на балаларымды уақытша қалдыруға келісімімді беремін. 6 айдың ішінде өзімнің жағдайым дұрысталғаннан кейін алып кетемін. Уақытша ғой, иә? Иә, уақытша. Келіп алып кетесіз қой кейін. Иә, келіп алып кетемін. Балаларыңызды қайтадан құшағыңызға қысасыз қой. Мен сізге сенгім келеді. Сіздер мынау суретті жай әкелген жоқсыздар ғой, иә? Бұны не үшін әкелдіңіздер? Борис, микрофон өзіңде. Айта ғой. Жасмин. Тынышталыңыздар, қымбат студия, мен түсінемін. Бірақ Борис үшін қаншалықты қиын екендігін өздеріңіз түсініп отырған шығарсыздар. Анаңа бересің бе? Қошеметтеріңізді аямаңыздар. Жасмин, сен ше жан? Мына суретті анаңа бересің бе? Айлин, Айлинің мұнда суреті екен қазір. Айлин, ұстай ғой жаным. Мамаға бересің бе? Бере ғой мамаңа. Балаларыңыздан естелік болсын. Қапиза, тап қазір студиядан балаларыңызды алып шығатын болады. Таразға балаларыңызбен қоштасасыз ба? Е, беттерінен бір сүйіп жіберем болды. Е, сүйіп жіберіңіз әрине. Қошеметтеріңізді аямаңыздар, қымбат студия.
аңсатқан жанды ақарман, жас болып аққан жанардан. Сәбидің бәрі бақытты болу үшін жаралған. Осы бір сөздермен бүгінгі бағдарламамызды аяқтайық. Анасы меген анасы, аңеке шанда қараусыз, қалдырмау шедау баласы. Жетімнің көзі жас екен, ананың бауырын аспеген. Аңсатқан жанды ағарман, жас болып аққан жанарға. Сәбидің бәрі бауырларым, Таразға қош келдіңдер. Жаңа үйге қош келдіңдер. Біздің арамызға. Ал үйге кіріңдер, төрлетіңдер. Туған аға әпкелі болып кетесіңдер, Алла берсе. Ал мына үй кіріңдер.